Мектепте дұрыс тамақтануды ұйымдастыру Алматыда өткен мұғалімдердің республикалық тамыз кеңесінде осы тақырып кеңінен талқыланды. Республика сарайындағы жиынға 3000-ға жуық білім қызметкерлерінен бөлек қала әкімі Ерболат Досаев пен министрлік өкілдері сондай-ақ оқу ағарту саласында пікір айта алатын білікті сарапшылар қатысты. Биылғы оқу жылында қандай өзгерістер болады? Әріптесім Оразай Нұртай айтады. Әр оқу жылының алдында болатын тамыз кеңесі биыл ерекше форматта өтті. Оған жалпы ел бойынша білім беру жүйесінің 12 мың қызметкері қатысты. Айта кететіні, кеше ғана әр өңірде осы оқу ағарту бойынша тақырыппен секциондық отырыстар өткен болатын. Алматының тақырыбы мемлекеттік мектептердегі асханаға тікелей қатысты. Көбіне мәлім, бүгінде білім ордаларында барлық бастауыш сынып оқушылары және аз қамтылған отбасынан шыққан баланың бәрі тегін тамақтанады. Сондықтан берілетін астың сапасына мән берген жөн, дейді бүгінгі форумға қатысқан сарапшылар. Министерство видит спектр решения этих вопросов. Министрлік бұл мәселені шешу үшін ұлттық мектеп асханасы атты бағдарлама дайындады. Қазақстанда денсаулық сақтау министрлігі бекіткен норма бар. Соның аясында дұрыс тамақтандыру ұйымдастырылады. Әр өңірдің ас талғамына сай болады. Мектептегі берілетін тағамдар отандық таза өнімдерден дайындалуы тиіс. Осылайша ауыл шаруашылығы да дамиды. Енді бұл жобаны биыл Астана мен Алматыда іске асыру жоспарланып отыр. Балалардың әл-ауқатын арттыру үшін оларды біліммен және сапалы аспен қамту жеткіліксіз. Осылай деген жиын қатысушылары мектептердегі басқа да түйткілдерге тоқталды. Кеңесте қала әкімі Ерболат Досаев өз сөзінде мектептердегі орын тапшылығы мәселесін шешу және балабақшалардағы кезекті азайту жолындағы жоспарды айтты. Бүгінде Алматыдағы тұрғын саны жылына орташа есеппен 70 мыңға көбейіп жатыр. Биылғы оқу жылында мектептерге 34 мыңнан астам бала қабылданған. Шаһар басшысы білім ордаларындағы орын тапшылығын шешу үшін 2025 жылға дейін 22 мектеп ашылатынын хабарлады. Одан бөлек 42-тен іске асатын тағы бір бастаманы мәлім етті. 2023 жылдың 1-ші 42-нен бастап 30 мектепке мектеп автобусы жобасы жүреге асырылады. Қазіргі өзінде жергілікті бюджеттен 5-2 миллиард теңгеге 100 автобус сатып алынды. Осы жылы жалпы қамту 7700 мыңнан астам баламызды құрайды. Біз бұл жобаны кеңейтуге жоспарлап отырмыз. Ал келесі жылы тағы 11 мектепке қосымша 50 автобус сатып алуды жоспарлап отырмыз. Ерболат Досаевтың айтуынша Алматыдағы 60 мыңға жуық бала үйірмелерге тегін қатысады. Тәрбиешілердің айлығы 30%-ға өседі. Сондай-ақ келесі жылдан бастап жас мұғалімдерге Алматы жастары бағдарламасы бойынша тұрғын үйге квота көбеймек. Алматыдағы тамыз кеңесінің соңында балалардың әл-ауқатының индексіне, білім беру мекемелерінде тамақтануды ұйымдастыруға байланысты мәселелер мен қорытындылар шығарылды. Атап айтқанда, оларды шешудің жаңа шараларын әзірлеу және қабылдау үшін нақтылы ұсыныстар берілді. Оразай Нұртайұлы, Медет Саматұлы, Ернат Болатбек, Алматы телеарнасы.